әлемдегі ең үлкен әуе кемесі тұңғыш рет көкке көтерілді. Ұшақ пен дирижабльдің белгілерін қамтыған Aerial Ender 10 Британиядағы әуежайдан әуеге көтеріліп, жарты сағат самғаған. Инженерлердің айтуынша, аппарат 5 шақырым биіктікке көтеріліп, сағатына 150 шақырым жылдамдықпен ұшады. Жанармай ретінде гелийді пайдаланатын кеменің жерге қонбай әуеде 2 апта шығуына мүмкіндігі бар. Әуе кемесі 10 тонна жүкті көтеріп, су бетіне де қона алады. Сондай-ақ оған 48 адам сияды. Алғашында бұл ұшақты ақш қарулы күштері үшін жасау көзделген, бірақ қаржы жетіспегендіктен жобаны жауып тастады. Алайда ол жұмыстар 2015 жылдың көктемінде Британияда қайта жанданды. Өндірушілердің айтуынша, бұл кемені барлау, байланысты қамтамасыз ету, қайырымдылық көмек жеткізу мен жолаушыларды тасымалдау үшін қолдануға әбден болады.